Көлік сатумен айналысатын дилерлердің табысы азайды. Қазақстандық автобизнес қауымдастығы таратқан мәліметке қарағанда, биылғы 8 айда ресми дилерлер 1,5 миллиард доллар табыс тапқан. Яғни былтырмен салыстырғанда 37,5%-ға кем. Оған көлік саудасының тұралауы ықпал еткен. Әсіресе соңғы айда елімізде темір тұлпар сатылымы 22%-ға төмендеген. Ішкі нарықта рәсімделген жеңіл көліктің 1/7-і ғана отандық өндіріске тиесілі.